Алматыда аутизм дертіне шалдыққан балалар үшін мейірім шуағы төгілген қайырымдылық шара өтті. Ән мен би, түрлі ойын сауықпен қатар балалар қызметтік иттердің де өнерін тамашалады. Әр баланың өміріндегі қадамын қадағалап, бақылап, тәрбиелеп отыру ата-ананың міндеті мен жауапкершілігі. Ал жастайынан дертке шалдыққан балалар болса, қоғамның қолдауы мен мейіріміне зәру. Аутизмді жеңеміз атты орталықта тәрбиеленетін балаларға жасалған игі бастаманың көздеген мақсаты да қоғам назарын ортақ мәселеге аудару. Только вместе мы можем победить в каждом. Әрбір қайырымдылық істі бірігіп жасайтын болсақ, оның нәтижесі де жақсы болады. Қазір түрлі кеселге душар болған балаларды емдеу мен оңалтуға мемлекеттік қызметкерлердің де белсенді атсалып жатқаны қуантады. Игі шараға кинологиялық орталықтың мамандары белсенді атсалысты. Балаларға арнайы дайындалған қызметтік иттердің ешшілдігі мен өзге де мүмкіндіктер көрсетілді. Тіпті әр бала ізгесу мен жасырын заттарды табуға дағдыланған иттермен серуендеп топтық жарыстарға қатысты. Аутизммен ауыратын балдар, оларда қорқыныш пайда болады. Оның үстінде қарым-қатынастары өте төмен деңгейде болады. Ал енді мына жануарлармен қарым-қатынаста олар сол қорқыныштарын ұмытып, негізі мына әлеуметке бейімдеуге өте пайдасы зор. Балалар жануарларға әрдайым жақын келеді. Олардың адам көңіл күйін тез сезе қоятын қасиеті бар. Сондықтан осында игі бастаманың аутизм дертіне шалдыққан балалар үшін емдік сауықтыру әрі психологиялық әлеуметтік жағынан пайдасы көп дейді мамандар. Алмас Садуақас, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы.